Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Біз нағыз айкидомен айналысамыз. Менің есімім Қиясбек Бауыржан, қара белбеу иесі 2-ші дан. Менің әріптесім Мезнев Владислав, 3-ші дан қара белбеу иегері. Бүгін біз сіздерге өзіңізді қорғаудың айла тәсілдерін үйретеміз. Ал ендеше назар аударыңыздар. Бірінші, сізге қарсыласыңыз бұзақы жағаңыздан ұстаған кезде қолданатын тәсіл. Артқа бір қадам шегінеміз, ұрамыз, қолдың астынан өтеміз. Қарсыласыңыздың алдынан жерге құлатамыз, сосын самоконтроль дейді. Екінші әдіс. Мысалға сізді бұзаққа төбеңізден ұрады. Сонда сіздің қарсы қолданатын тәсіліңіз. Қолдың астына сүңгейміз, иықты тіреміз, жатқызамыз, қылқындырамыз. Астымызға басамыз. Ауырту тәсілін қолданамыз. Мысалға сізді бұзаққа құшақтап алып қапсыра. Сонда сіздің қолданатын әдісіңіз. Бірінші ұрамыз самайдан. Бас пен ұрамыз. Шетке қарай. Адымдаймыз. Құлатамыз аяғынан тартып. Сосын аударамыз. Ауырту тәсілін қолданамыз. Келесі тәсіліміз. Екі қолдан ұстағандағы қорғану. Қарсыласыңыз сізді екі қолдан ұстап алды. Сіз артқа қарай шегіндіңіз. Қолын басып алып. Құлаттыңыз. Тағда ұстыңыз. Құрметті көрермен, сіздермен бірге болған мен, Қиясбек Бауыржан, 2-ші дан иесі, және менің әріптесім Владислав. Күндеріңіз сәтті өтсін, өзіңізді қорғау тәсілдерін үйреніңіздер, нағыз айкидомен айналысыңыздар.